Bugün Petropavl'da 40 градус аязга байланысты жол козгалысына шектеу коюлуп, мектеп окуучулары сабактан босатылды. Ал каладагы жер үйлөрдүн биринин пешинен өрт чыгып, бүтүн бир отбасы каза тапты. Окуя бүгүн таңгы 5:00 чамасында болгон. Шыркытта уйкуда жаткан Ерлизаевди, сондай-ак 7 жана 15 жаштагы эки кызы тирдей жанып кеткен. Өрт сөндүрүүчүлөрдүн айтуунча, аязды күндөр өрт жийлейт, сондуктан тургундарга пештен абай болууну эскертет. Айдарбек Айтмухамбетов жалгастырат. Осы қыстың ең аязды күні бүтін бір отбасын қара жамылдырды. Өрт барлығы ұйықтап жатқан кезде тұтанған. Ерлі зайыпты мен екі қыздары көк түтіннен тұншығып, сыртқа шыға алмай тірідей жанып кеткен. Аталған төрт адам табылды. Олар біздің медициналық экспертизаға, қаланың медициналық экспертизасына жіберілді. Сынап бағанасының күрт төмендеуіне байланысты жол қозғалысына шектеу қойылды. Салдарынан қала сыртында жүк көліктерінің ұзын сонар кептелісі пайда болды. Ал ескертуді елемей, сапарға шыққандар ұзаққа бармады. Астана-Петропавл тас жолының 370-ші шақырымында лық толы жолаушысы бар автобус сынып қалған. Автобуста болған 45 адам жылы жерге орналастырылып, оларға көмек көрсетілді. Барлығы Қырғызстанның азаматтары. Көліктері қалай жөнделеді, бірден жолға шығады. Сақылдаған сарайыз жеңіл көлік иелерінде әуре сарсанға түсірді. Дені темір тұлпарлары тұтанбай жұмыстарына жаяу кетті. Ал Италияға бет алған Роумальд Лесков бүгін тағы Қызылжарда қонатын сияқты. Тұрғаныма бір күн болды. Шамамен 100 литр жанар жағармай жақтым. Қашан қозғалатынымыз белгісіз. Солтүстіктің сақылдаған сарайазы үлкендерді бүрсен қақтырса, балалардың қуанышында шек жоқ. Күннің күрт суына байланысты 1 мен 11-ші сынып оқушылары сабақтан түгел босатылды. Ауа райын болжаушы мамандардың айтуынша 30 градустық аяз тағы да бір аптаға созылуы мүмкін. Демек, мектеп оқушыларының шағын демалысы әлі де жалғаспақ. Айдарбек Айтмухамбетұлы, Руслан Алиев және Дмитрий Рура, Петропавл.